Италияда профессорлар жаппай ереуілге шықты. Наразылық акциясына елдегі 79 университеттің ұстаздары қатысқан. Олар биліктен еңбек ақының көбейтілуін талап етті. Мәліметтерге қарағанда ағарту саласы мамандарының мұндай наразылыққа шықпағанына 40 жылда өткен. Алайда әбден ашынған профессорлар бұл жолы маусымдық сессия мен емтихандарды өткізбей қойды. Университетте қызмет етіп жүргеніме 15 жыл болды, ал айлығым небәрі 2,5 мың евро. Біздегі білім беру саласында еңбек ақыдан бөлек қордаланған түйткілдер көп. Жас мамандарды қабылдау жүйесін реттеу керек. Ғылыми жобаларды қаржыландыру саласы мүлде сын көтермейді. Біз ұстаздардың беделін көтеріп, университеттердің абыройын арттырсақ дейміз. Италия профессорларының айлығы 5 жылдан бері өспеген, 2011 жылы үкімет үнемдеу саясатын ұстанып, мемлекеттік қызметкерлердің жалақысын көтеруге тыйым салды. Содан кейін ереже тек профессорларға ғана сақталып қалды, дейді педагогтар. Олардың шамына тигенде осы. Оның үстіне ұстаздарды демейтін кәсіп одақта жоқ.